саламатсыздар ма? Пән физиканы оқыту әдістемесі. Номер екінші дәріс тақырыбы. Жалпы білім беретін орта мектепке молекулалық физика бөлімін оқыту әдістемесі. Сабағымыздың жоспарына тоқталайық. Бірінші қарастыратын сұрағымыз молекулалық физика тарауының мазмұны. Екінші молекулалық кинетикалық теория негіздерін оқыту. Үшінші газ заңдарын оқыту әдістемесі. Молекулалық физика бөлімін оқып үйренудің үлкен білім аралық маңызы бар. Оқушылардың негізгі мектептің 7-9 сыныптарда алған бастапқы қарапайым мәліметтері, яғни заттың құрылысы және қасиеттері, жылулық құбылыстары, осылардың барлығы бағдарлы мектепте бөлімді оқыту кезінде қайталанады және оқушылар үшін жаңа мәліметтермен толықтырылады. Бұл бөлімде қарастырылатын негізгі ұғымдар мен шамалар, яғни бөлшектің концентрациясы, бөлшектің орташа квадраттық жылдамдығы, бөлшектің орташа кинетикалық энергиясы, термодинамикалық жүйе, жылулық тепе-теңдік, күй параметрлері, қысым, көлем, температура, жұмыс, жылу мөлшері, ішкі энергия, молекуланың өлшемін, жылдамдығын, массасын өлшеудегі әдістер, заттың мөлшері және мольдік массаласы. Негізінен жоғары сыныптағы молекулалық физика бөлімінде газдардың молекула кинетикалық теориясының негізгі теңдеуімен термодинамикамен, бұл жерде жылулық құбылыстарды макроскопиялық деңгейде түсіндіретін және төменгі сыныптарға қарағанда тереңірек газдардың, сұйықтардың және қатты денелердің қасиеттерімен танысады. Молекулалық физика бөліміндегі құбылыстар диффузия, жылу сыйымдылық, тұтқырлық, броундық қозғалыс, жылулық тепе-теңдік, заттың агрегаттық күйлерінің өзгеруі. Механика бөлімінен кейін молекулалық физика бөлімін оқудың өзінде үлкен бір мән жатыр. Өйткені бұл бөлімде оқушылар механикаға қозғалыстан ерекше қозғалыспен танысады. Молекулалық физика бөлімін оқытуда мұғалімнің негізгі мақсаты жылулық қозғалыстың механикалық қозғалыстан айырмашылығын түсіндіру кезінде динамика заңдарының қолдану шегін айқындау және де оқушыларды жылулық құбылыстар мен процестерді қарастыратын статистикалық және термодинамикалық әдістермен таныстыру. Бұл екі әдіс бір дүниенің күйін әртүрлі жолмен түсіндіргендіктен бірін бір толықтырады. Осыған байланысты мұғалім температура, ішкі энергия, идеал газ деген сияқты міне осыларды түсіндіреді. Ұғымдарды термодинамикалық және статистикалық тұрғыдан олардың мазмұнын аша білу керек. Оқушылардың 7-9 сыныптағы физика және 8-9 сыныптағы химия курсынан алған білімдерін негізге ала отырып, молекула кинетикалық теория негіздерін оқытуды заттың құрылысынан бастаған дұрыс. Оқушылар молекула және атомның құрылысы, элементар бөлшектер, бұл жерде протон, нейтрон, электрон жөніндегі алғашқы мағлұматтарға сүйене отырып, зат дегеніміз бөлшектерден тұратын және ол материяның бір түрі екенін анықтаймыз. Оқушыларға молекула, атом, ион, атом ядросы, элементар бөлшектер, бұл жерде протон, нейтрон, электрон заттың әртүрлі құрылымдық формасы екенін түсіндіру керек. Өйткені көп деген оқушылар зат дегеніміз тек молекуладан ғана құралады деп есептейді. Бірақ бұл қате. Заттың құрылысының молекула кинетикалық теориясы негізі ретінде әр қайсысы тәжірибе жүзінде дәлелденген үш қағида алынады. Ол бірінші, зат ұқсас бөлшектерден тұрады. Екінші, бұл бөлшектер бір-бірімен өзара әсерлеседі. Үшіншіден, бөлшектер үнемі қозғалыста болады. Бөлшектердің екі түрін молекула мен атом анықтаған алғашқы ғалым Ломоносов екенін оқушылардың есіне түсіріп айта кеткен жөн. Оның болжамы бойынша корпускула бір текті және әр текті болып бөлінеді. Және де Ломоносов жылуды затты қарап тұрған бөлшектердің айнымалы қозғалысы ретінде қарастырады. Молекула кинетикалық теория негіздері тақырыбындағы негізгі ұғым молекула ұғымы. Оны оқушылардың түсінуін қиындығы сонда бұл бар нәрсе, бірақ оны қарапайым түрде бақылауға болмайды. Сондықтан да мұғалім оқушыларға бар екенін оны танып білуге болатын дәлдеп шығу тиіс.
Негізінен молекулалардың бар болуының шындығына көз жеткізу үшін олардың өлшемдерін анықтайтын және олардың қозғалыста болатынын дәлелдейтін классикалық тәжірибелерге көңіл бөліп отқан жөн. Молекулалардың өлшемін ең алғаш рет Релейдің жасаған тәжірибесінен көруге болады. Мұнда үлкен ыдысқа құйылған зәйтүн майының жайылуын қарастырып, молекуланың диаметрі анықталды. Ол 1,7 минус 7 дәреже сантиметрге тең болды. Екіншіден, молекулалардың массасын француз ғалымы Перреннің жасаған тәжірибесінен анықтауға болады. Бұнда суда шайыр тамшысы ауадағы молекулалар сияқты қозғалыста болады. Перрен, яғни 0,1 сантиметр эмульсия қабатындағы шайыр тамшыларының санын микроскоп арқылы санаған. Ол 3 көбейтілген 10^5 дәрежесі метр биіктікте, ыдыс түрмен салыстырғанда тамшылар саны 2 есеге азайған. Осы заңдылықты ауадағы оттегі молекулаларына қолданып, оттегі молекуласының массасын анықтады. Мұнда ол 8,5 оның минус 18 дәрежесі килограмм шайырдың бір тамшысының массасы, ал 5 километр атмосфераның биіктігі. Шамалардың мәндерінде оттегі молекуласының массасы 5,1 оның минус 26 дәрежесі килограмм екендігін есептеп тапқан. Қазіргі кезде молекуланың массасы өте дәлдікпен анықталған. Мысалы, оттегі молекуласының массасы 5,131 оның минус 26 дәрежесі килограмм. Ал сутегі молекуласының массасы 3,3 оның минус 26 дәрежесі килограммға тең. Молекуланың жылдамдығын Штерн 1920 жылы анықтаған. Молекула 1 секундта 500 метр жер жүреді. Штерн тәжірибесінің үлгісін айналмалы диск арқылы көрсетуге болады. Төртіншіден, зат мөлшер ұғымдары енгізіліп, формуласы берілді. Ол ню тең болады m-нің ню-ға қатынасы, және де ню тең болады n-нің n Авогадроға қатынасы, ню мольдік саны, масса. 1 моль бұл массасы 0,012 килограмм көміртегі қанша атом болса, сонша молекуласы, немесе атомы бар заттың мөлшері. Кез келген заттың 1 мольдегі атомдар, иондар немесе молекулалар саны бірдей. 1 мольдегі атомдар саны Na деп белгілейді, және оны итальян ғалымы құрметіне Авогадро тұрақтысы деп аталады. Және Авогадро тұрақтысы 6,2 оның 20 дәрежесі моль минус 1 дәрежесіне тең. Заттың мольдық массасы деп 1 мольдің мөлшерінде алынған заттың массасын айтамыз. Ал мю тең болады m нөлевой n а көбейтілген m, ол тең болады m нөлевой n заттың массасы. Мольдық массасы былай анықталады, яғни мю тең болады mr көбейтілген оның минус 3 дәрежесі килограммның мольге қатынасы. Мұндағы mr заттың салыстырмалы массасы, ал заттың молекулалар саны мына формуламен анықталады. N тең болады m-нің миуға қатынасы көбейтілген Авогадро тұрақтысына, содан бізде n-іміз тең болады ню көбейтілген Авогадро тұрақтысы. Молекулалардың қозғалыста болатын Броунның, яғни ағылшын ботанигі, бақылауларын айта отырып түсіндіру керек. Ол кезде Броунды қозғалысқа дұрыс түсініктеме берілмеген еді. Тек 80-ші жылдан кейін Эйнштейн және Смолуховский, яғни теория жүзінде түсіндірді. Ал Перрен эксперимент жүзінде дәлелдеп берді. Броундық қозғалысты бақылаудан шығатын қорытындылар, яғни соларға тоқталу керек. Біріншіден, қалқыған броундық бөлшектердің қозғалысы молекулалардың соқтығысқанынан пайда болады. Екіншіден, броундық бөлшектердің қозғалысы үздіксіз және бейберекет қозғалыста болады. Ол сол заттың қасиеттеріне тәуелді. Үшіншіден, қалқыған бөлшектердің броундық қозғалысы молекулалардың қозғалысын көрсетеді. Төртіншіден, бөлшектердің броундық қозғалысы молекулалардың бар екенін, олардың үнемі бейберекет қозғалыста болатынын дәлелдейді. Реал газды танып, оқып, білу үшін идеал газ үшін қарастырамыз. Негізінен физикада идеал газдың екі анықтамасы бар: термодинамика және екіншісі молекула кинетикалық. Термодинамикаға дағы анықтамасы бойынша идеал газ дегеніміз температура тұрақты болғанда белгілі массада газдың қысымы оның көлеміне кері пропорционал болатын газ. Термодинамикадағы анықтамасы бойынша идеал газ дегеніміз температура тұрақты болғанда белгілі массада газдың қысымы оның көлеміне кері пропорционал болатын газ.
Молекула кинетикалық көзқарас бойынша идеал газ деп молекулалары материалық нүкте болып табылатын, өзара әсерлеспейтін, соқтығысқан кезде абсолют серпімді соқтығыс болатын газды айтады. Газ молекулаларының арасында жылулық тепе-теңдік орнағанда ғана идеал газ деп айтуға болатын оқушыларға ескерту қажет. Идеал газ үлгісінің қолданылу шегі өте жоғары қысымда және өте төменгі температурада қолдануға болмайды. Егер газ сығылса, оның тығыздығы артады және молекулалардың арасында қашықтық кішірейеді. Олардың соқтығысуы көбейеді, әрі бір-бірімен әсерлесуі артады. Мұндай жағдайда молекулалардың өлшемін ескермеуге болады. Ал газдың қысымы тек молекулалардың соқтығысуынан ғана емес, олардың өзара әсерлесуіне де байланысты. Егер газдың қысымы оның 8 дәрежесі паскальдан артса, онда Бойльмарет заңынан көп ауытқу болатыны эксперименттен белгілі. Өте төменгі температурада осындай жағдайлар болады. Яғни идеал газ ұғымын қалыптастыруға қайталау сабақтарында жалпы жоспарды пайдалануға болады. Так, мына жерде идеал газ ұғымын қалыптастыруға арналған жалпы жоспар берілген. Бұл жерде нысанның жалпы сипаттамасы, яғни молекулалар арасындағы өзара әсер өлшеусіз. Өте аз және молекулалардың кинетикалық энергиясы өзара әсерлесудің потенциалдық энергиясынан әлде қайда көп болатын газ. Қандай басқа нысандарға кіреді? Яғни ауасы сиретілген барлық приборларға кіреді. Қандай нысандардан тұрады? Бір-бірінен ашық орналасқан немесе атомдардан тұрады. Пайда болу шарттары: нақты газды сирету арқылы аламыз. Нысанның физикалық қасиеттері: біріншіден, сиретілген газды идеал газ ретінде тең жылулық тепе-теңдік болғанда ғана қарастыруға болады. Екіншіден, идеал газ ретінде аз қысымдағы қалыпты температурадағы газды алуға болады. Ал сапалық сипаттамаларына тоқталатын болсақ, бірінші, идеал газ молекулалары немесе атомдар бір-бірінен алшақ орналасқан. Екіншіден, идеал газдың молекулалары немесе атомдары өзара әсерлеспейді. Олар соқтығысқан кезде деформацияланбайды. Үлгі, газ бейберекет қозғалыста болатын материалдық нүктелерден тұрады. Соқтығысқан кезде серпінді шарлар сияқты әсерлеседі. Нысананы сипаттайтын негізгі теңдеулер, яғни P тең болады 3-тен 2 N-ге, немесе P тең болады M-нің ньютонға қатынасының RT-ға көбейтіндісіне тең. Оның мүмкіндік күйлері, яғни температура константы болғанда PV-міз константы тұрақты болады. Қысымымыз тұрақты болғанда V-нің температураға қатынасы константы болады. Ал көлеміміз тұрақты болғанда қысымымыздың температураға қатынасы тұрақты болады. Онымен өтетін құбылыстар, яғни изопроцестер, изотермдік, изобарлық, изохорлық. Практикада қолданылуы: реал газдардағы өтетін әртүрлі процестерді және оның макро-микро параметрлерін өзара байланыстыру үшін идеал газ қолданылады. Екіншіден, ішінен ауасы сорылған физикалық құралдарда пайдаланылады. Газ заңдарының оқыту әдістемесі. Газ заңдарының оқыту әдістерінің ерекшеліктеріне тоқталып өтетін болсақ, газ заңдарын оқытуда индуктивтік және дедуктивтік әдістерді қолдануға болады. Индуктивтік әдісте бірінші газ заңдары оқытылып, идеал газ күйінің теңдеуі газ заңдарының негізінде қорытылып шығарылады. Мұнда газ заңдарын оқытуды олардың ашылуына байланысты бірінші Бойльмарет заңынан бастайды. Газ заңдарын оқытуда мынадай жоспарды ұсынуға болады. Бірінші, газ заңдарын оқытуда мынандай жоспарды ұсынуға болады. Қарап тұрсаңыз, процестің орындалу шарты, формуласы және заңның тұжырымдамасы, процестің графиктік бейнелеуі, заңның тәжірибе жүзінде тексерілуі, заңдылықты молекула кинетикалық тұрғысынан түсіндіруі, заңның қолданылу шегі. Мысалға изотермдік процесті қарастырайық. Бірінші, температура тұрақты болғанда термодинамиканың жүйе күйінің өзгеру процесін изотермиялық деп атайды. Екіншіден, бұл заңды тәжірибе жүзінде алғаш ағылшын ғалымы Бойль және француз ғалымы Мариот ашты. Бойль-Мариот заңы кез келген газдар үшін, сондай ақ газдар қоспасы үшін де, мысалы ауа үшін де дұрыс. Тек атмосфералық қысымнан бірнеше мың есе жоғары қысымдарда ғана бұл заңның ауытқуы елеулі түрде байқалады. Үшіншіден, егер газдың температурасы өзгермесе, онда оның берілген массасы үшін газ қысымының оның көлеміне көбейтінісі тұрақты болады. Сонда температурамыз тұрақты болғанда, көлемімізбен қысымымен көлемінің көбейтінісі тұрақты болады. Және де P1-V1-міз тең болады P2-V2-ге. Үшіншіден, P1-міздің P2-ге қатынасы тең болады P1-дің V2-ге қатынасы.
Төртінші, тұрақты температурада газ қысымының көлемге тәуелділігі график түрінде изотерма деп аталатын қисық сызық арқылы кескінделеді. Газдың изотерма қысым мен көлемнің арасындағы кері пропорционал тәуелділік түріне тең. Қисық сызықты мұндай түрін гипербола деп атайды. Манометр қосылған герметикалық кеңірдекті приборды пайдаланып, Бойль-Мариотт заңын тәжірибе жүзінде тексеруге де болады. Бойль-Мариотт заңын молекула-кинетикалық теория тұрғысынан түсіндіру, яғни бұл жерде газдың қысымы ыдыс қабырғаларына соғылатын молекулалар санына байланысты. Ал соқтық су саны газ концентрациясына тәуелді. Ыдыстағы газдың көлемі үлкен болғанда концентрациясы аз болады. Көлем азайған сайын ыдыстағы молекулалардың концентрациясы көбейеді, олай болса қысым артады. Бойль-Мариотт заңы көлем мен қысымды баяу өткізгенде ғана дұрыс, әрі газдың массасы тұрақты және химиялық құрамы өзгермеген жағдайда орындалады. Ал дедуктивтік әдісте газ заңдары идеал газ күйі теңдеуінің салдары ретінде қарастырылады. Менделеев Клапейрон теңдеуін қорытып шығару үшін газ қысымын оның температурасымен байланыстыратын теңдеуді аламыз. Ол P тең болады N катта. Мұндағы N газ молекулаларының концентрациясы, ол N тең болады үлкен N-нің яғни көлемге қатынасы, ал N-де отырғанымыз молекулалар саны, N тең болады массаның миуға қатынасы көбейтілген Авогадро тұрақтысымен теңдеумен анықталады. Мұндағы M газ массасы, миу мольдік масса, N-а деп отырғанымыз Авогадро тұрақтысы. Сонымен N көбейтілген 1 бөлінген V көбейтілген M-нің миуға қатынасы көбейтілген N Авогадро. Осы мәнді бірінші теңдеуге қоятын болсақ, сол кезде бізде P тең болады M-нің миуға қатынасы көбейтілген KNA және де температураның көлемге қатынасына тең болады. Авогадро тұрақтысы тұрақтыны K Больцман тұрақтысының көбейтіндісін екеуінің R универсал газ тұрақтысы деп атаймыз. Сонда екеуінің көбейтіндісінен бізде универсал газымыздың мәні 38.131 джоуль бөлінген моль көбейтілген кельвинге болады. Сонда бізде формула PV тең болады M-нің миуға қатынасы көбейтілген RT болады. Бұл теңдеуде газдың тегіне тәуелді шама миу. Енді осы екінші теңдеуден кез келген екі күйдегі идеал газдың қысымы, көлемі және температура арасындағы байланысы келіп шығады. Яғни P1V1-тің T1-ге қатынасы тең болады M бөлінген μ R. Және P2V2 бөлінген T2 тең болады M бөлінген μ көбейтілген R. Осы теңдеулердің оң бөліктері бірдей, демек олардың сол бөліктері де тең болуға тиіс. Яғни P1V1-дің температура қатынасы тең болады P2V2-нің T2 температура қатынасына тең тұрақты. Бұл күй теңдеуі немесе Клапейрон теңдеуі деп аталады, және де газдың екі күйін сипаттайды. Изопроцестер немесе газ заңдары бұл жерде параметрлері 4-тің біреуінің мәні өзгермей қалған кезде өтетін процестер изопроцестер деп аталады. Изос грек сөзі тең деген мағынаны білдіреді. Изобаралық процеске тоқталып өтетін болса, қысым тұрақты болғанда термодинамикалық жүйе күйінің өзгеру процесі изобаралық деп аталады. Грек сөзінен алынған барос ауырлық салмақ. Егер газ қысымы өзгермесе, берілген массалы газ үшін көлемнің температура қатынасы тұрақты болады. Бұл газ заңының эксперименттік түрде 1802 жылы Гей-Люссак тағайындаған. Яғни күй теңдеуінен қысымымыз тұрақты болғанда, яғни көлемнің температура қатынасы да тұрақты болады. Сол кездегі, мына жерде сіздерге график берілген, бұл график бізде изобар деп аталады. Әртүрлі қысымға әртүрлі изобар сәйкес келеді. Тұрақты температурада қысым артқан сайын газдың көлемі кішірейеді. Төмен температурада идеал газдың барлық изобаралары температура 0 нүктесінде түйіседі. Бірақ бұл нақты газдың көлемі шынында да 0-ге айналатындығын білдірмейді. Барлық газдар қатты суығанда сұйыққа айналады. Ал күй теңдеуі сұйықтарға қолданылмайды. Изохорлық процесс көлем тұрақты болғанда термодинамиканың жүйе күйінің өзгеру процесі изохорлық деп аталады. Күй теңдеуінен, яғни біздің көлеміміз тұрақты болғанда қысымның температураға қатынасы тұрақты болады. Және де P1-дің T1-ге қатынасы тең болады P2-нің T2-ге қатынасы, үшіншіден P1-дің P2-ге қатынасы тең болады T1-дің T2-ге қатынасы. Егер газ көлемі газдың берілген массасы үшін қысымның температураға қатысы тұрақты болады, бұл газ заңын 1787 жылы француз физигі Шарль ашқан.
Бұл тәуелдік график түрінде изохора деп аталады. Және де сабақтың соңында мынандай кестені толтыру арқылы тақырыпты толық қорытындылап, оқушылардың білімдерін белгілі жүйеге келтірген жөн. Сол кезде мен изотермиялық, изобаралық, изохорлық процестерді беріп, олардың формуласын, заңын, графигін салдырып, тапсырма беруге болады. Енді бүгінгі біздің тақырыбымыз бойынша білімді пысықтау мен бақылауға арналған сұрақтарға тоқталып өтейік. Бірінші сұрағымыз заттың құрылымы мен қасиетін зерттеу кезінде молекулалық физика қандай көзқарастарға сүйенеді? Екінші сұрағымыз молекулалық физиканың негізгі міндеті не? Үшінші сұрағымыз зат құрылысының молекула кинетикалық теориясының негізгі қағидаларын айтыңыз. Үшінші броундық қозғалыс деген не? Және ол сыртқы себептерге тәуелді ма? Бесінші, сұйық және немесе газ ішіндегі заттың үлкен бөлшектерінің броундық қозғалысы неге байқалмайды? Мына жерде сіздерге бүгінгі дәріс бойынша пайдаланылған әдебиеттер берілген. Дәрісіміз бүгінгі аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болып тұрыңыздар.